Қайырлы күн, достар! Бүгін банан, алма, өрік, шабдалыдан смузи дайындайтын боламыз. Әуелі жемістердің барлығын турап алып, блендердің ыдысына саламыз. Үстінен 100 миллилитрдей су құямыз. Блендерді қосамыз. Дайын болған массаны стаканға құйып ұсынуға болады. Міне, достар, өте дәмді, пайдалы смузи дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің ерекше рецепттерімнің бірі. Видеоны аяғына дейін көргендеріңізге рахмет. Каналыма жазылып, лайк қоюды, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше аман болыңыздар.